Жайық жағасында ұлыстың ұлы күніне арналған дүбірлі той өтті. Султан Бейбарыс алаңына 22 ақшаңқан киіз үй тігілген. Мереке қонақтарына 1,5 тоннаға жуық бауырсақ пен 2000 литрден астам көже ұсынылды. Сондай-ақ салт дәстүрді дәріптеген көріністер сахналанып, ұлттық ойын түрлерінен сайыстар ұйымдастырылды. Алдымен алаңға жиналған халықты аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев мерекемен құттықтап дәстүрге айналған шараның маңызына тоқталды. Әлемдегі 100 миллион адам тойлайтын әз Наурыз мерекесін құттықтап отырмыз. Атам қазақ айтады, жуанның жұқарып, жұқаның үзілер шағы, немесе малдың аузы көкке, адамның аузы аққа жеткенмін деп. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен және жарлығымен бұл міне жылдардан жылға тойланып келе жатыр. Бұл бірліктің мерамы, бұл татулықтың мерекесі. Алдағы уақытта да ынтымақ берекемен тыныштық жағдайында еліміздің әрқайсыңыздың отбасыларыңызда ырыс, бақыт, бақ, дәулет, салтанат құрсын деп шын жүректен тілек білдіремін. Бүгін Атыраудың көгінде әнжірден шашу шашылып, күй күмбірледі. Султан Бейбарыс алаңында жиналған халықтың қарасы қалың. Әртүрлі ұлттық ойындар ойнатылып, әсем ән мен тамаша көңіл күй барлығы осы жерде. Сондай-ақ нағыз қазақтың ұлттық оюларын нақышып әдемілеп келтірген міне көрмелерді ұйымдастырылған, соның бірі Нұрсұлтан Қалиевтің қолынан шыққан тамаша туындылар. Нұрсұлтан мырза, Наурыз мерекесі құтты болсын. Бүгінгі мына жасаған бұйымдарды таныстырып өтсеңіз. Рахмет, баршамызға қазақ еліне Наурыз мереке құтты болсын, жақсылығымен берекелі болсын. Мына жерде Наурыз мерекесіне орай осы өзім туындыларым әкелдім. Шебердің қолы бір бұлақ көрсең көзін аш деген бір туынды жасаған. Мына жерде бұлақ үлкен қазақ атамыздың шебер болған соның қолы. Мына жерде көз сол әрбір шебер, әрбір үлкен шебер ата мына жастар келешең ұрпақты жастарды бір қолынан келетін іскер мамандарды көріп, соларды ары қаратай дамыту ретінде көмектесу керек деп ойлау мақсатында осы туында шыққан. Торқалы тойға 5 рет әлем рекордын жаңартқан қазақстандық спортшы Сергей Терулькинов те қатысты. Ол ұлық мерекеде жұрттың таңдайын қақтырып, тағы бір мәрте әлем рекордын орнатты. Атақты палуан Сергей Цирульников 4 дүркін Қазақстан чемпионы, 6 дүркін әлем чемпионы, ол экстремалдық қуатты спорттардың түрі. Бүгін рекорд жаңартты, рекордтың негізгі мақсаты болды, ол на ірге келінетін қағаздан жасалған қалың календарларды жұрту. Әлемдік рекорд Ресей мемлекетіне негізінде 1 минуттың ішінде 21 календар жұртылған, ал енді бүгін рекорд жаңартылды. 1 минутке жетпей 57 секундтың ішінде 34 календар жұртылды. Сондықтан бүгін Атырау қаласында сіздердің облыстарыңыз аумағында әлем рекорды орнатылды, Қазақстан рекорды орнатылды. Сондықтан сіздерді құттықтаймыз. Киіз үй қожайындары дастархан жайып ұлттық тағам түрлерін дайындады. Дәмі тіл үйірер Наурыз көже мен бауырсақтар мереке қонақтарына тегін үлестірілді. Ал жастар алтыбақан тепті. Салт дәстүрді дәріптейтін сахналық қойылымдар мерекенің маңызын ашты. Мына ұлыстың ұлы күні Наурызымыз құтты болсын. Ақтың мол болатын, төлдейтін еліміздің малдарымыз төлдейтін мезгілі, ағымыз мол болсын, еліміз тыныш болсын. Мына президентіміз аман есен демалысына кетіп жатыр. Еліміз тек жаңа президентіміз құтты болсын. Аңсаған Сайлауқызы, Айбек Қалымов.